Текелі қаласындағы Жетісу жазғы сауықтыру лагері өз жұмысын бастады. Онда күзге дейін 568 бала демалып, жазғы уақытын тиімді табиғат аясында өткізетін болады. Жетісу лагері биыл алғаш рет өз жұмысын бастады. Мұнда 70 оқушы Талдықорғандағы 15-ші орта мектебінен келген. Балалар орталықта 7 күн демалады. Жасөспірімдердің әр күні жоспарлы. Күндерін естен кетпесте әсерлі өтеріне сенімді. Мұнда лагерге алғаш келгендер бар. Демалыстары қызықты өтіп жатқандарына мәз. Мен 15-ші мектепте оқимын, 5-ші сынып. Лагерь маған қатты ұнады. Күшті. Кешкі жаққан концерт болады, ойын ойнаймыз. Тамақтар дәмді, комнаталар күшті, таптаза, бассейні бар. Бірақ неше түрлі ойындар болады. Кешкі жақын күшті-күшті музыкалар қойылады, әндер айтады. Уақытымыз тиімді өткізіп жатырмыз, спортпен шұғылданып жатырмыз. Мынау лагерьім ұнаватыр, тамақтары дәмді. Еще кешке дискотека болады, ойындар. Жазғы лагерьге екінші рет келіп тұрмын. Ұлдар ойнайтын заттар бар, теннистің столиктер бар. Лагерь тау етегінде орналасқан. Табиғаты көз тартарлықтай тамаша. Жасөспірімдердің жазғы демалысын мазмұнды өткізу тәрбиешілердің басты жұмысы. Мұнда мәдени спорттық шаралардан бастап, балалардың ой өрісін дамытуға арналған түрлі танымдық ойындар ұйымдастырылады. Сонымен қатар бассейнге түсіп, табиғат аясында серуендейді. Бала мына Жетісу лагеріне демалысқа келіп жатыр. Демалуға міне бүгін 3-ші күн демалып жатқандары, соны келіп көріп, қалай демалып жатыр, жағдайлары қалай екен деп келіп көріп жатқан неміз бар. Балаларым жақсы, 5 уақыт тамақтанады екен, тихичасында демалады екен. Мына жерді көріп өзімізді риза болып тұрмыз. Айналасы не деген керемет, тура жайлау сияқты. Өзімізде қуанып тұрмыз. Бүгін онымен қоса мен ашылу салтанаты болып жатыр. Сол ашылу салтанатына келіп, қатысып көріп жатырмыз. Лагердің ашылу салтанатына келген қонақтарға балалар өз өнерлерін көрсетті. Олар төрт топқа бөлініп, ән айтып би биледі. Жалпы мұндай демалыс бала жанын жадыратып, жаңа оқу жылына үлкен дайындықпен келуіне ықпал етпек дейді орталық директоры. Жетісу балалардың жазғы демалысы биылғы жылы 2024 жылдан бастап өз жұмысын бастады. Біздің лагерьде жалпы 12 қызметкер жұмыс жасайды. Біз қамтып отырмыз аз қамтылған, көп балалы және де жаңағы өздерінің әлеуметтік статусына сәйкес балаларды қабылдап жатырмыз. Жетісу жазғы демалыс лагері негізінен 70 орынға арналған. Біз жоспарлап отырмыз 29 тамызға дейін жұмыс жүргіземіз деп. Айта кетейік, Жетісуда 1 мен 10-ші сынып аралығында 121 мыңнан аса оқушы бар. Оның 103 мыңға жуығы жазғы демалыспен қамтылады. Ал 8900 бала қала сыртындағы 12 жазғы сауықтыру лагерінде тынығады. Елдана Серпайқызы, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы, Текеліден.